Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің сұхбатта қоғам қайраткері, генерал-лейтенант, халық қаһарманы Бақытжан Ертайұлымен өтетін болады. Қош көрдік Бақытжан аға. Біздің алғашқы сұрағымыз, сіздің әскери қызметіңіз неден басталды? Балжан, рахмет, бұл сұрақты әрім қойған жоқ маған. Бірақ бұл сұрақ өте бір күтіп жүрген сұрағым бір еді. Әскери сабынан кеткенімізге көп уақыт болды. Соның ішінде саяси қызметпен айналыстым, депутаттық 9 жыл. Соны бәрін былай қойғанда, әскери қызметімді, әскери сабымды әлі күнге сағынамын. Тіпті түсіме де кіреді. Мен енді әкесіз өстім. Әкем көрген жоқ, мен 8 айлығымда әкем қайтыс болып кетті. Көрші баласын ұрғанда мен жылайтынмын. Сонда марқұм шешем, Бақытжан, сені ұрғатқан жоқ қой, нағып жылайсың деп. Мен әкем жоқ ұратын деп жылайтынмын. Менің әскер сабына тұрып, командир болыма сол бір алғашқы менімше бір қадамымды. Екінші, біздің пешенемізге жазылған табиғатымызға сәйкес Баукең Бауыржан Момышұлы, біздің қазіргі Бауыржан Бұрын-Бұрни сүйір дүние деген. Мен соған тоба деймін, себебі сол елде, сол табиғатта мен де өсіп өндім. Ойладым, кім болу керек, кім болам. Әрине әке жолын қуғым келді, бірақ енді оған жағдайымыз келмеді. Мен бұл оқуға, әскери оқуына өзім документімді алып мектептен кетіп қалдым. Сөйтіп барып Ташкент жоғарыға бұйрық училищесіне, командный училищесіне. Мен осы тарихтан бастап отырмын. Командир болу бір күнде емес. Басқару бір күнде емес. Басқару үшін өзім солардың тірлігін істей білуім керек. Командир сарбазды өзінің баласындай, өзінің інісінде сыйлай берсе, тәрбиелей берсе, ол сені ағаңсындай, әкесінде сыйлайды. Бірінші күннен командирді осы бірінші сөзім содан басталған. Сол тағдырыма қарасам, бәрі командир болды. Сосын сіздің сұрағыңызға бірақ ырза болғаным сол. Өзіңіздің бір сұхбатыңызда отаншыл адам опасыз болмайды деген болатынсыз. Осы сөзіңізді кеңірек айтып берсеңіз. Отанды бір күн емес, мәңгілік сүю керек. Баукең бір сөз бар айтқан, өз елінің құлы болсаң, басқа елдің құлы болмайсың деп. Отан үшін жан беру, отан үшін қан төгу, ол патриоттық парыз. Меніңше әскер адамша. Отан сүйсең, Баукеңді сүйіңдер. Біздің ақсақалдарымыз бар. Ақсақал бардың ақыл сұрауы бар. Біздің жастарымыз бар. Жас бардың елінің болашағы бар. Осы жастарды ұмытпай, а жастар ақсақалдарды ұмытпай, бір-бірімізбен сәйкестеніп, ақыл құрып, бұрынғы бабаларымыз ұқсап, иә? Осы қалай ары қарай жүру десек, онда жастарды ұмытпағанымыз, а жастар болашақты ұмытпаған. Тамынадағы ең алғашқы терроризмге қарсы оқуыңыз немен аяқталды? Жалпы осы лаңкестік әрекеттерді білуге сізді не итермеледі? Балжан, мына сұрағың ең бір орынды себебі қандай жағдайды естіп отырмыз. Ауған соғысында ең жас аға лейтенант мен батальон басқардым. Менің қарамағымда подполковник майордар да болды. Менің батальоным кітапта оқыған шығарса, өте бір алыс жерде бұны бекер айтып отқан жоқ. Сол жерге мен барып тарихын білген. Тарихты білген елдің елге жақсы диагноз қойған. Тарихты білсең, тамырын ұстағандай боласың. Тарихты білсең. Біздің сарбаздарым сол елдің тарихын біліп, мен батальоным шығым кем болды. Мен генштаб басқарған кезде бірінші терроризмге қарсы жаттығу өткіздім. Мен бірінші. Бүкіл Есенгеннің генштабтар келген. Қайран қалып, сол біздің алған дәстүрді алып кеткен. Қазір тыныштықта бұл ойын, о, бізге тиіспейді, ана шегір жоқ. Алдын ала, біз дайындауымыз керек. Рахмет, Бақытжан аға, алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттарыңызбен бөліскеніңізге. Енді сөз соңында осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай қазақ халқына қандай тілегіңізді білдірер едіңіз? Тәуелсіздікке 30 жылдық қадам бастық. Тәуелсіздікті біз арман еттік. Сол арманымызға жеткен шығармыз. Құрметті отандастарым, құтты болсын 30 жылдық мерейіміз.
осы тәуелсіздікті алақан салып сақтайық. Кең байтақ жеріміз тұтас болсын. Көп ұлттық еліміз тату болсын. Осы жастарымыз тәуелсіздік гүлдетіп жайнатып берсін.